99 адам қазаттау, тауып адам жарақат алды бұл біздің облыстағы биылғы жылға жол көлік оқиғаларының қайғылы статистикасы қабылданған шараларға қарамастан жолдағы бақытсыздықтардың саны бәсеңдер емес дейді полицейлер жедел алдын алу шарасы аясында тәртіп сақшылары ереже бұзушыларды анықтап түсіндіру жұмыстарын жүргізуге тырысуда Бүгінгі өңірлік орталық коммуникациялар қызмет алаңында апаттардың салдары турасында айтылды биыл облыс жолдарында жеті бала қаза тапты тағы 51 бала жарақат алды бұл осы жылдың жеті айындағы қайғылы статистика қауіпті учаскелерде полиция патрульдерінің саны артты тұрақты түрде жедел алдын алу іс шаралары күшейтілуде ақпан айынан бастап демалыс күндері мыңға жуық автокөлік жүргізушілері көлікті мас күйінде басқарған жалған нөмір көлік басқару фактісі бойынша 240 әкімшілік хаттама толтырылды аумақта қауіпсіздік деңгейін атқыру мақсатында он тоғызыншы шілдеден он сегізінші тамыздан дейін қауіпсіздік жол айлығы жарияланды он төрт мыңнан астам жаяу жүргінші жолды ереже бұзып кесіп өткені үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды биыл жаяу жүргіншілерге жол бермегені үшін мың сегіз жүз елу жүргізушіге айыппұл салынды қалада автомобиль апаттарының салдары туралы баяндайтын арнайы билбордтар жиі пайда болды күн жылығалы мотоциклдің қатысуымен болар жол оқиғалары жиілеген мотокөліктің қатысуымен тіркелген он екі жол көлік оқиғасында бес адам қаза тапты және тағы сегіз адам жарақат алды онымен қоса ірі тас жолдардағы ірі апаттар саны артуда Оларда павлодар автожолында он жол көлік оқиғасы тіркелді жарақат алғандар жиырма адам қаза болғандар жеті адам жезқазған есел Петропавл автожолында үш жол көлік оқиғасы тіркелді қаза болғандар екі адам жарақат алғандар үш адам қарағанды облысы автомобильдердің айтарлықтай ағыны өтетін транзиттік өнер болып табылады республикалық маңыздағы трассаларда 7 айда 54 жол көлік оқиғалары тіркелді онда 42 адам қайтыс болды және 86 адам түрлі дәрежедегі жарақат алды алматы екатеринбург трассасы антирейтинг көшбасшысы онда 22 адам қаза тапты және 43 адам жарақат алды бұл біздің облыстағы республикалық трассаларда зардап шеккендердің шамамен жартысы жол көлік оқиғаларының ең аз қарағанды аягөз тас жолында болды жандос пахтула николай Шевлев Песня шарна.